Қазан айы басталып, салқын ерте түсуіне байланысты қаламызда жылыту науқаны бүгіннен басталды. Яғни 6 қазаннан бастап осы апта соңына дейін тұрғын үйлерге жылу берілмек. Бұл жөнде қаламыздағы Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы ашық мәлімдеп отыр. Бүгінгі күні пәтер иелері кооперативіне қарайтын 770 көп қабатты тұрғын үй болса, солардың төлқұжаты дайын деген 720-сы ғана жылу берілмек. Сондай пәтер иелері кооперативі қызметіне ілінбеген 346 тұрғын үйдің тек 94-і жылумен қамтылмақ. Ал әзірге жылумен қамтылуға жатпайтын көп қабатты баспаналардың келешек тағдыры төлқұжаттың дайын болмауына келіп тіркесе керек. Подача тепла в жилые дома. Қала бойынша тұрғын үйлерге жылу беру 6 қазаннан басталды. Бірақ бұл бірінші кезекте тұрғын үйлердің паспорттарының дайын болуына байланысты. Бүгінгі таңда пәтер иелері кооперативтеріне қарайтын 770 тұрғын үйдің 720-сы жылумен қамтылмақ. Өйткені олардың төлқұжаттары дайын. Ал пәтер иелері кооперативтеріне жатқызылмайтын 346 тұрғын үйлердің тек 94-і ғана төлқұжаттарына алып отыр. Сондықтан оларға жылу бермекпіз. Ал әлеуметтік маңызы бар деген 75 нысанға 1 қазаннан бастап жылуды беріп тастадық.